Елбасы WBC, WBA, Super, IBO тұржымдары бойынша кәсіпқойлар арасындағы бокстан әлем чемпионы Геннадий Головкинмен кездесті. Спорт саңлағына ілтипат білдіріп, қазақстандықтар оның кәсіби спорттағы жарқын жетістіктерін мақтан тұтатынын айтты. Отандастарымыз сенің жекпе-жегіңді жіті бақылап отырады. Сен Қазақстанды лайықты түрде танытып, өз отаныңды ешқашан ұмытпай жүрген жерде айтып жүресің. Біз сені мақтан тұтамыз. Қыркүйек айында сені өте маңызды жекпе-жек күтіп тұр. Барша қазақстандықтардың атынан саған жеңіс тілеймін, деді Қазақстан президенті. Нұрсұлтан Назарбаев Геннадий Головкиннің Қазақстан спортын танытудағы және еліміздің халықаралық имиджін арттырудағы зор үлесін атап өтіп, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев орденімен марапаттады. Кәсіпқой боксшы Қазақстан президентіне WBC, WBA, Super, IBO және IBF тұжырымдары бойынша алған чемпиондық белдіктерін сыйға тартты.